Армысыздар, құрметті оқырмандар. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, Бәрімбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы, кәсіби даярлық факультеті, кәсіби психологиялық даярлық және ішкі істер органдарындағы басқару кафедрасы. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз құпиялық режимнің түсінігі мен мәні. Видео дәріс. Жалпы бүгінгі тақырып бойынша қарастыратын бірінші сұрағымыз құпиялық режимнің түсінігі және құқықтық негіздері. Қазақстан Республикасының Конституциясы бүкіл мемлекеттің, қоғамымыздың саяси жүйесі, заңдылық пен үстемдігін қамтамасыз етудің негізгі функцияларын білдіреді. Қоғамның қазіргі даму кезінде біздің мемлекетімізде әлеуметтік экономикалық реформаларды жүзеге асыру, қылмыстық элементтердің белсенділігін артып, ұйымдасқан қылмыс күшейіп, мемлекеттік және қызметтік құпия болып табылатын ақпаратты алуға және пайдалануға бағытталған техникалық құралдар жетілдірілуде. Осындай кездерде олардың құпияларын көпшілікке жария етпестен сақтай алатын жеңімпаз болады. Ашықтық пен жариялылық саясатын жүргізу ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етумен үйлесімді түрде үйлесу керек. Құпиялық режим нормативтік актілерде бекітілген мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету тәртібі. Демократиялық қоғамда мемлекеттік және қоғамдық өмірдің барлық салаларында бұқаралық ақпарат құралдарына қолжетімділіктегі кедергілер мен шектеулерді жоюға, ішкі істер органдарының өмірінің кейбір аспектілер туралы ақпаратқа дейінгі жалпыға бірдей ашықтық тенденциялары байқалады. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпияларына байланысты құқықтық реттеуді үнемі жетілдіру қажет. Атап айтқанда, 1999 жылы 15 наурызда мемлекеттік құпиялар туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Ол қажет болған жағдайда мезгіл-мезгіл өзгертіліп және толықтырылып отырылды. Мемлекеттік құпияларды қорғау жүйесі. Мемлекеттік құпияларды қорғау органдарының олардың мемлекеттік құпиялар болып табылатын мәліметтерді және солардың көздерін қорғауға пайдаланатын құралдар мен әдістерінің, сондай-ақ осы мақсатта жүргізілетін шаралардың жиынтығы. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңы шеңберінде біз құпия кеңсе жұмыстарын жүргізу тәртібі мен мемлекеттік құпияларға сеніп тапсырылған лауазымды адамдардың қызметінде немесе жұмысында жауаптылығына тоқталамыз. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес мемлекеттік құпияларды қорғау органдарына Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпияларды қорғау жөніндегі уәкілетті мемлекеттік орган, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті, мемлекеттік органдар мен ұйымдар, сондай-ақ олардың мемлекеттік құпияларды қорғау жөніндегі құрылымдық бөлімшелері. Жоғарыда аталған органдар өздеріне жүктелген міндеттерге сәйкес және олардың құзыреті шегінде мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтердің қорғалуын қамтамасыз етеді. Олардың басшылары мемлекеттік құпияларды құрайтын ақпараттарды қорғауды ұйымдастыруға, құпиялық режимін қамтамасыз етуге, мемлекеттік органдар мен ұйымдарда мемлекеттік құпияларды сақтау бойынша қажетті шараларды уақытылы әзірлеуге және жүзеге асыруға жауапты. Қазақстан Республикасының лауазымды адамдары мен азаматтары үшін мемлекеттік құпияларға рұқсат. Мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтерді жарияламау туралы жазбаша міндеттемелер алу. Уәкілетті органдар оларға қатысты тексеру шараларын жүргізетін кезде, сондай-ақ қызметтік міндеттерін орындау барысында құқықтарды ішінара уақытша шектеуге келісім беру. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңнамасын зерделеу және таныстыру. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес мемлекеттік құпияларға рұқсат беру үшін мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтерді 3 дәрежеде құпиялылығына сәйкес келетін 3 нысан белгіленеді. Оның ішінде бірінші нысан ерекше маңызды, өте құпия және құпия ақпаратқа жол берілген лауазымды адамдар мен азаматтар үшін. Екінші нысан өте құпия және құпия ақпаратқа жол берілетін лауазымды адамдар мен азаматтарға. Үшінші нысан құпия ақпаратқа жол берілген лауазымды адамдар мен азаматтарға. Жоғарыда айтылғандарға сәйкес біз шенеуніктер мен азаматтардың құпиялық дәрежелерін жоғары деңгейдегі ақпаратқа қолжетімділігі, олардың құпиялықтың төменгі деңгейіндегі ақпаратқа қолжетілуінің негіз болып табылады деген қорытынды жасауға болады. Және керісінше рұқсат беру формасы жұмыс істеу керек ақпараттың құпиялығынан төмен болған жағдайда функционалдық міндеттерге сәйкес қабылдау нысаны өзгертілуі керек.
Бірақ құпия тасымалдаудың кірудің ең жоғары формасы болғанына қарамастан, оның құзыретіне кірмейтін құжаттармен танысу құқығы жоқ. Және біздің бүгінгі құпиялық режимнің түсінігі мен мәні атты тақырыбында қарастырылатын екінші сұрағымыз мемлекеттік, әскери және қызметтік құпияны құрайтын ақпараттардың жетілуі және олардың құпиялық дәрежесін анықтау. Жалпы мемлекеттік мүдделерді қорғау мақсатында Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпияларды қорғайтын жекеленген құжаттарға қамтылған ақпараттың келесі құпиялылығы белгіленеді. Әскери саладағы ақпарат, экономика, білім, ғылым және техника саласындағы ақпарат, сыртқы саясаттағы және сыртқы экономикалық аймақтағы ақпарат, барлау, қарсы барлау, жедел іздестіру және басқа қызмет саласындағы ақпарат. Біздің республикамыздың мемлекеттік құпияларын және олардың тасымалдаушыларды құрайтын мәліметтерді құпиялық, заңдылық, негізділік және уақытылық қағидаттарына сәйкес жүзеге асырылады. Әр қағиданы бөлек қарастырайық. Ең маңызды қағида – заңдылық. Бұл жіктеуіштің Қазақстан Республикасының Конституциясына және заңдарына сәйкес келуін білдіреді. Екінші қағида – негізділік. Бұл сараптамалық барлау арқылы қоғамның, азаматтардың және мемлекеттің өмірлік мүдделеріне тепе-теңдігіне негізделген нақты ақпаратты, осы әрекеттің ықтимал экономикалық және басқа салдарын жіктеудің орындаулығын анықтау. Үшінші қағида – уақытылық. Ол осы ақпаратты алған сәттен бастап немесе алдын ала таратуға шектеулер орнатуды көздейді. Мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтердің құпиялық дәрежесі осы ақпаратты тарату нәтижесінде Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздігіне немесе мемлекеттік органдар мен ұйымдардың мүдделеріне келтірілген немесе келтірілуі мүмкін зиянның ауырлығына сәйкес келуі керек. Мемлекеттік құпияларға мыналар жатады: ерекше маңызды, мүлдем құпия және құпия ақпарат. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңына сәйкес мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтердің 3 дәрежедегі құпиялығы белгіленеді. Ал аталған ақпарат жеткізушілер үшін осы дәрежеге сәйкес келетін құпия белгілері: ерекше маңызы бар, өте құпиялы және құпия. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңының 1-ші бабында мемлекеттік құпиялар ұғымы берілген. Мемлекеттік құпиялар тиімді әскери, экономикалық, ғылыми, техникалық, сыртқы экономикалық, сыртқы саясат, барлау, қарсы барлау, жедел іздестіру және басқа да іс-шараларды жүзеге асыру мақсатында тарату мемлекетпен шектелетін мемлекеттік және қызметтік құпияны құрайтын мемлекетпен қорғалатын ақпарат. Халықаралық құқықтық жалпы қабылданған нормаларына қайшы келеді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік мүдделеріне нұқсан келтіретін немесе зиян келтірілуі мүмкін мемлекеттік құпияларды жария ету немесе жоғалту белгіленген құқықтық тәртіпке жауапкершілікке әкеп соғады. Мемлекеттік құпиялар олардың ақпараттарының маңыздылығына қарай мемлекеттік, қызметтік және әскери құпияларға бөлінеді. Мемлекеттік құпиялар бұл ашылуы мен жоғалуы елдің әскери экономикалық әлеуетінің сапасына теріс әсер етуі немесе Қазақстан Республикасының қорғаныс қабілеті, мемлекеттік қауіпсіздігі, экономикалық және саяси мүдделер үшін осындай басқа салдарға әкеп соқтыруы мүмкін ақпарат. Мемлекеттік құпияны қарайтын мәліметтерге ерекше маңыздылық, өте құпия шекті белгілері беріледі. Қызметтік құпияға жекелеген мәліметтер сипатына ие. Мемлекеттік құпияның бөлігі болуы мүмкін жария етілуі немесе жоғалуы мемлекеттік ұлттық мүдделеріне, Қазақстан Республикасының мемлекеттік органдар мен ұйымдарының мүдделеріне нұқсан келтірілуі мүмкін. Қызметтік құпияны құрайтын ақпаратқа құпия шектеулі мөрі белгіленеді. Ұйымның қызметіне қатысты шектеулі таратудың ресми ақпараты мемлекеттік құпияларға жатпайды. Оны таратуға ресми қажеттілік себеп болады. Таратылуы шектеулі ресми ақпаратты бар құжаттарда қызметтік пайдалану үшін белгісі пайда болады.
Сондай-ақ Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңында құпиялануға жатпайтын мәліметтер тізбесі берілген. Азаматтардың қауіпсіздігі мен денсаулығына қауіп төндіретін төтенше жағдайлар мен апаттар, олардың салдары, сондай-ақ табиғи апаттар, олардың ресми болжамдары мен салдары туралы. Экологиялық, денсаулық сақтаудың, санитарлық, гигиеналық, демографиялық, білім беру, мәдениеттің, ауыл шаруашылығының жағдайы, сондай-ақ қылмыстың жағдайы туралы. Азаматтарға, лауазымды адамдар мен ұйымдарға мемлекет беретін жеңілдіктер, өтемақылар мен жеңілдіктер туралы. Азаматтың құқықтары мен бостандықтарын бұзу фактілері бойынша. Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің және бағалы металдар мен бағалы тастардың үкіметтік бюджеттік резервтің алтын валюта активтерінің мөлшері туралы. Мемлекеттік органдар мен ұйымдардың олардың лауазымды адамдардың заңдылықты бұзу фактілері туралы. Саяси, әлеуметтік және басқа себептер үшін жаппай қуғын-сүргін туралы. Қызметтік құпия. Мемлекеттік құпияның құрамына кіру мүмкін жарияланған немесе жоғалған жағдайда мемлекеттің ұлттық мүдделеріне, Қазақстан Республикасы мемлекеттік органдар мен ұйымдарының мүдделеріне нұқсан келтіру мүмкін жекеленген деректер сипаты бар мәліметтер. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңына сәйкес мемлекеттік органдардың, ұйымдардың және азаматтардың басқарушылық, өндірістік, ғылыми және басқа да қызмет түрлерінің нәтижесінде алынған ақпаратты жіктеудің негізі олардың мемлекеттік органдар мен ұйымдарда қолданыстағы тізімдерге сәйкестігі болып табылады. Жіктеуге жататын ақпарат. Бұл ақпарат құпияларға жатқанда оларды тасымалдаушыларға құпиялық туралы тиісті белгі қойылады. Біз бұған дейін талқыладық. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңына сәйкес құпия туралы мәліметтер барлық мемлекеттік тасымалдаушыларға, оның ішінде келесі деректерді қоса алғанда қолданылады. Құжатқа қол жетімділікті шектеу туралы мөртабан. Оны орындаушы оң жақ жоғарғы бұрышындағы бірінші параққа қояды. Қолданыстағы мемлекеттік органға немесе ұйымда құпиялануға жататын мәліметтер тізімінің тиісті тармағына сілтеме жасай отырып, тасымалдаушыда қамтылған ақпараттың құпиялық дәрежесі. Тасымалдаушының құпиясын жүзеге асыратын мемлекеттік орган немесе ұйым туралы мәліметтер. Тіркеу нөмірі туралы мәліметтер. Ақпараттың құпиясыздандыру күні немесе шарты, немесе болғаннан кейінгі ақпарат құпия болып табылатын оқиға туралы дерек. Сондай-ақ мемлекеттік құпиялар туралы Қазақстан Республикасының заңында егер бірдей немесе әртүрлі құпиялық деңгейдегі мәліметтерді қамтитын бірнеше құжаттар бір санмен жазылған жиынтық ақпараты бар бір құжатта толықтырылса, кейіннен осы құжаттан оның құрылтайшысы белгіленсе, бөліктер алынып тасталынбайды. Мұндай құжаттың жүктелуі осы құжатта қамтылған ақпараттың құпиялық дәрежесіне сәйкес тағайындалады. Жалпы тақырыпты қорытындылай келе, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз ету мүдделеріне мемлекеттік құпияларды қорғаудың құқықтық негіздері мен бірыңғай жүйесін айқындау, мемлекеттік құпияларға жатқызу, оларды құпияландыру, оларға билік ету, оларды қорғау мен құпиясыздандыруға байланысты туындайтын қоғамдық қатынастар азаматтар мен жалпы мемлекеттер үшін өте маңызды. Жалпылама тақырыпты қорытындылай келетін болсақ, Қазақстан Республикасының мемлекеттік құпиялар туралы заңының 23 бабында мемлекеттік құпияны құрайтын ақпарат тасымалдаушыларды құпиясыздандыру тәртібі көрсетілген. Мемлекеттік құпияларды құрайтын ақпарат тасымалдаушылар оларды құпия үшін белгіленген мерзімнен кешіктірмей құпиясыздандырылады. Осы мерзімдер аяқталғанға дейін олар құпиясыздандырылған мемлекеттік органда немесе ұйымда қолданыстағы тізімнің ережелері өзгертілсе, олар құпиясыздандыруға жатады. Ерекше жағдайларда жұмыстарды, құжаттарды және бұйымдарды жіктеудің бастапқы белгіленген мерзімдерін ұзарту құқығын белгілеген тәртіпке тағайындалған сараптама комиссиясының қорытындысы негізінде тиісті ақпаратты мемлекеттік құпияларға жатқызу өкілеттігі берілген мемлекеттік органдар мен ұйымдардың басшысы береді.
Мемлекеттік органдар мен ұйымдардың басшыларына өздеріне бағынысты лауазымды адамдар негізсіз жүктеген жұмыстарды, құжаттарды және өнімдерді құпиясыздандыру құқығы берілген. Жұмыстарда, құжаттарда және бұйымдарда қамтылған ақпараттың құпиялылық дәрежесін дұрыс анықтауға, жұмыстарға, құжаттарға және бұйымдарға тиісті құпия мөртабаның тағайындау және құпия туралы реквизиттер қою үшін жауапкершілікті жұмыстарға арналған тапсырмаларды, жоспарларды жасаушылар, құжаттарды орындаушылар, өнімді әзірлеушілер және өнімдерге арналған осы тапсырмаларға, жалпы жоспарларға, құжаттарға және техникалық құжаттамаға қол қоятын немесе бекітетін менеджерлер. Осымен дәріс сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.